Осы ауыл ғой, иә. Так, телефонымды қояйын ба? Так, ойбай, ё-моё, сенімен. Короче, мен деген тағы да жаңаға көштім, достар. Міне, қазір енді мына машинамды алып жабылды есік. Сөйтіп, мына кілтін алып алайын, әйтпесе тағы да біреулер айдап ұрып кетсе. Мына терезесі бәрі жабық тұр. Енді мынау менің нем, осы үй ғой, походу, иә. Осы үй. Мә, осы ауылға көштім қайтадан. Осындай ауыл. Мына жақта церковь, мына жақта не, кузница. Мына басын алып тастау керек па? Жоқ, басын алып тастаймын ба? Содан кейін, достар, осы жаққа Ютуб хаус соғамын. Ана Айшуақтардың идеясын алмай, басқа идея алатын боламын. Өзіме идея ұнайды да. Короче, ол жақта видео түсіруге ертең көмектесуі мүмкін. Короче, енді мына үйге өзім заттар жайғастыра беремін. Мен мынаны қойып қоямыз да, бүйтеміз да. Енді мына жаққа бір верстак, содан кейін не қойып қояйық? Печка алайық, верстак алайық. Достар, короче, достар, идеяны Айшуақтардан аламын, өйткені, короче, көп кеткен жоқ. Идеяны өзім алмаймын, Айшуақтардан аламын. Бұл жай ғана прикол, өйткені сіздерге ана күні айтқанымдай, Ютуб хаус шығарған солар. Сондықтан мен не істеймін? Мына телефон қоя салайыншы. И бізге ноутбук алайық. Қайда ноутбук? Міне тұр ноутбугымыз. Содан кейін жататыннан осындай жазушы и ақшаларын да алайын. Мен ақшаларын осы үйді сатып алғанмын негізінде, шынымен сатып алса да, мына заттарды өзім істеген жоқпын, өзі істеліп тұрды. Короче, қойып қоямыз да. Міне, осындай болып тұрады кровать. Кровать, кровать қойып қоямын. Так, мына тұр мына жерде. И мына сөйтіп мына ноутбукты қойып қояйын. Мына артына бүйтіп қойып қою керек бұл модты. Айтпақшы, достар, мен басқа модты алып тұрмын, өйткені анау пеперс мод бар еді, бірақ ол маған ұнамайды ол мод. Мына мод ұнады, өйткені оның ішінде одан қарағанда көп заттар бар, достар. Міне, достар, осындай қойып қойдым. Мына жақта да сындырамыз. Короче, бұл ауылға ремонт та жасаймын әлі, достар. Короче, енді Ютуб хаусты да соғамын и өзіме бір үй ма, магазин соғамын, содан кейін үй соғамын. Короче, өзім скиннан соғамын. Бірақ, достар, менің скинімді өздеріңіз білесіздер. Ой, менде жаңа скин болды, оны алдыңғы видеолардан или қазір көрсетейін ба, достар, сіздерге менің скинім, жаңа скинім? Қазір істеп көрейінші. Сол редактор персонаж, тағы қандай? Короче, достар, өзімнің жаңа скинімді алдым, қараңыздар. Міне, достар, осындай скин. Мына немді қойып қояйын. Жақында өзім машинама гараж соғам, тағы не соғам сондай. И сосын комментарийға жазып кетіңіздер, тағы да не соғайын. Енді сол 4 минут болыпты, нормально. Енді, достар, мен деген қазір өзіме керек заттарымды қоя салайын. Бір тамақ қоя салайыншы. Тамақ, тамақ, тамақ қоймай ақ қояйыншы. Бірақ тамақ, иә, қоймай ақ қояйыншы. Және мына жақта не бар? Мынандай нелер, машиналар бар. Так, және де кофе қоя салайын ба или су қоя салайыншы? Су, су, мынандай су қоя салайын. Содан кейін не бар мына жақта? Не бар мына жақта? Телефонды қоя салайын. Телефон. Телефон на всякий случай алып, на всякий су, короче. Ей, мына жақта тамақ та тұр екен ғой. Бәрібір тұра берсін. Мына жаққа өзім мотыганы, мынауларын салып қояйын. Мына телефон салып қояйын. Обсидиан керек емес бізге. Енді сол айтарым, Ютуб хаусты да соғамыз. Мына теңге алып қояйық. 550, сендер отырасыңдар, кетіңдерші жақтарыңдар. Так, енді, достар, осындай ауыл. Мына големді өлтіріп тастаймыз, әйтпесе маған тиісіп жүреді. Мына нені аламыз? Скарымды алайын. Қанша урон бұл, айтпақшы? Оқтап жатыр. Şimdi қанша урон екенін те көре алмайсың. Қазір отырамын, ана тұрған жерге атамыз. Мә, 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 мә. Атайық, ана дәлеп атайықшы. Мә, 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 мә. Мына енді оқтаймыз. Атамыз анаған. Ат, ат, ат. Мына түтіннен көрінбей жатыр, достар. Так, мынаны атамыз. Мен оқтауым қалып отыр. Мына големнің дым керегі жоқ, өйткені жабайы голем ба, бір бәле ғой. Еще маған тиісе берді, тиісе берді. Өзің голем істеп алыпсың. Тағы да, достар, міне, менің ауылым. Мынандай үйлер, кішкентай үйлер бар. И кузница менікі. Мә, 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 ат, ат, ат. Өл, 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 өл. Бір оқта 32 оқ. Скорой не неғып скорой. Мә, ат, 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 ат. Так, атайықшы. Мә, мына бітіп қалып жатыр ше. Мына хп қашан хп азаяды? Қашан хп азаяды? Мына енді сенімен болғанмын. А теперь давайте.